Орал қаласының тұңғыш президент алаңында ұлттық мереке Республика күніне орай салтанатты рәсім өтіп, көк байрағымыз көкке көтерілді. Батыс Қазақстан облысы әкімі Нариман Төреғалиев іс-шараға өзі қатысып, тұрғындарды мерекемен құттықтады. Ұлттық мереке Республика күні қарсаңында шаһарымыздың орталығындағы тұңғыш президент алаңында көк туымыз көтеріліп, әнұран орындалып, салтанатты шара өткен болатын. Республика күні ұлттық мереке бұл біздің тәуелсіз мемлекетіміздің қалыптасуындағы алғашқы қадамдарын еске салады. 1990 жылы дәл осы күні Қазақ КСР-ның жоғарғы кеңесінде мемлекеттік егемендік туралы декларация қабылданды. Бұл құжат Қазақстанның өз билігін өз қолына алуға, ішкі және сыртқы саясатын дербес жүргізуге ұмтылғанының көрінісі. Қазақстан елі үшін ерекше күн. Өйткені бүгін Республика күні еліміздің барлық түкпірінде үлкен мерекені тойлап жатыр. Мен бүгінгі мерекеге үлкен қуанышпен келдім. Қазақстан Республикасының азаматы ретінде мақтанамын. Бүгін осы мерекеге бүкіл Орал қаласы тұрғындарының, Орал қонақтарының мерекелерімен құттықтаймын. Дендері саулық тілеймін, еліміз көркейіп өсе берсін. Соған тілекшімін. Республика күні тек тарихи оқиға емес, ол елдің бірлігі мен егемендігінің белгісі. Әр ұрпақ осы мерекені атап өту арқылы тәуелсіздік жолындағы ата-бабаларымыздың ерлігін еске алады және болашаққа сенімен қарайды. Республика күніне арналған іс-шара өтіп жатыр. Жалпылама 25 қазан біздің ең алғашқы 1990 жылы декларация қабылданған болатын тәуелсіздік егемендік туралы. Осы міне қазір Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың осы мерекені қайта жаңғыртып, осы мерекені жастар және де осы облыс қала тұрғындары болып тойлаудамыз. Біздің еліміз көп ұлтты мемлекет, сондықтан бұл мереке халықтар арасындағы достық пен татулықты дәріптейді. Қазақстанның даму жолы жеңіл болған жоқ. Тәуелсіздікке апарар жолда көп деген қиындықтар мен сынақтар кездесті. Байрағымыздың көкке желбіреуі осы көп еңбектің жемісі дерсің. Мерген Тұрланов, Марлен Есқалиев, Нұрлан Шамгонов, ТДК 42 телеарнасы.